Сәлеметсіздер ме? Мен Омарбаева Гүлзира Омарқожа қызы. Бүгінгі 9-шы сынып білім алушылармен өтетін сабағымның тақырыбы екі айнымалысы бар сызықтық емес теңдеулер жүйелері. Балалар, біз өткен сабақта осы тақырыппен танысып, А деңгейіндегі есептерді шығарғанбыз. Бүгінгі сабақтың оқу мақсаты екі айнымалысы бар сызықтық емес теңдеулер жүйесін шешу. Балалар, біз екі айнымалысы бар сызықтық теңдеулер жүйесін шешудің қосу тәсілін, алмастыру тәсілін, графиктік тәсіл және қосымша айнымалы енгізу тәсілін білеміз. Олай болса, бүгінгі күнді жазып, дәптерлеріңе Б деңгейіндегі есептерді шығарайық. Нөмірі 91-ші есеп. Теңдеулер жүйесін қосу тәсілімен шешіңдер дейді балалар. Қазір бірлесе отырып А және А есептерді, А есептерді шығарамыз. Қалған екі есепті жеке өздерің шығарып, менің жеке WhatsApp-ыма жіберіңдер. Егер есеп шығару барысында қандай да бір сұрақтар туындап атса, мен еш уақытта жауап беруден шаршамаймын. Балалар, мен мына жерде минус 6-тан 5 соны тасап кеттім, кітапта оқылды солай. Бірінші теңдеуді әрбір мүшесін 4-ке көбейтеміз. Сонда 12 бөлінген 2 қосылған 4 бөлінген y тең 44 бөлінген 6. Екінші теңдеудің өзін жазамыз. 1 бөлінген x азайтылған 4 бөлінген y тең минус 6-тан 5. Мінекеуінің қосындысы 0-ге тең боп кетті. 13 бөлі x тең болады бізде 39-дан 6-ға. Бұдан x тең болады. 39-ға бөлеміз. 13 көбейтілген 6. 13 пен 39 қысқарады. 3 пен 6 қысқарады. Сонда x тең 2-ге. Жазып алдық па, балалар? Енді y-ді тауып алайық. 1 бөлінген y тең 11 бөлінген 6 азайтылған 3 бөлінген 2-ге. Ортақ бөлім 6, 3, 11-ден 9-дасақ 2. 2 мен 6 қысқарады, сонда y-іміз тең 3-ке. Теңдеулер жүйесі болғандықтан бұны міндетті түрде орнына қойып тексереміз. Содан кейін барып қана жауабын жазамыз. Оны тексеруді өздеріңіз жасаңдар. Мен жауабын жазайын. Түсінді ме, балалар? Келесі есеп, балалар. Бірінші теңдеуді толық квадратқа келтірейік. Сонда теңдеуіміз x квадрат қосылған 2x, y қосылған y квадрат азайтылған 2x, y тең 82. Екінші теңдеудің екі жағында 2-ге көбейтеміз. 2x, y тең минус 18-ге. Мынау бізде x қосылған y квадрат тең 64. 64 деген балалар 8-дің квадраты. Яғни x қосылған y тең 64. X, y тең... Ой, 8 балалар. Кешіңдер. Сегіз минус 9. Бұдан есептің тез шешімі дұрыс шыға қалды. Ол 9 және минус 1. Тексерейік. 9-дың квадраты 81. Қосылған минус 1-дің квадраты 1, сонда 82-міз шықты. 9 көбейтілген минус 1, минус 9 шықты. Жауабы мынау. Жауабын соң тексеріп болғаннан кейін жазасыңдар. Кенесі 92-ші есепте теңдеулер жүйесін жаңа айнымалылар енгізу арқылы шешіңдер дейді балалар. Бұның да асын
және әсін бірлесіп шығарамыз. Бұны өз беттеріңше шығарасыңдар. X, Y-ді біз A деп алсақ. Онда X бөлінген Y, бұл шығару үшін біз Y квадратқа бөліп жүреміз. Сонда A бөлінген Y квадрат болады. Түсіндік деп ойлаймыз, балалар. Мен сендерге түсінікті болу үшін Y квадратқа бөліп, және Y пен Y-ді қысқарттым. Олай болса орнына қояйық. Бізде A азайтылған A бөлінген Y квадрат тең 6-ға. Екіншісі 3 A қосылған 2 A бөлінген Y квадрат тең 28-ге. Бірінші теңдеуді 2-ге көбейтіп жерейік. Сонда 2A бөлінген Y квадратына 12 болады. Қоссақ, мінекеуінің қосындысы 0-ге тең болып кетеді. 5A тең, нәжеді 12 бар. 5A 40-ға тең. Бұдан A тең 8-ге. Түсінікті ме, балалар? A дегеніміз бізде Y тең 8 болып тұр сонда. Енді A-ның орнына біз 8-ді қойсақ, Y квадрат тең болады 6 азайтылған 8 азайтылған 6 екен, балалар. Сонда Y квадрат тең 4 болды. Y тең плюс минус 2-ге. Енді X-ті табасыламыз. X, Y тең бізде 8, 10. Y орнына 2-ні қойып, қойсақ, онда біздің X-іміз тең болады плюс минус 4-ге. Тексеруді өздерің жасаңдар, балалар. Жауабы сонда былай болады. Төрт болғанда 2, минус 4 болғанда минус 2. Түсінікті ме, балалар? Екінші есеп. 1 бөлінген X-ті A деп алайын. 1 бөлінген Y-ді B деп алайын. Қосымша айнымалы енгіздік. Енді бастапқы теңдеуге жүйеге қайтадан келеміз. Сонда 3 A азайтылған 2 B тең болады 13-ге. 2 A қосылған 7 B тең болады минус 8-ге. Бірінші теңдеуді 2-ге, екінші теңдеуді 3-ке көбейтеміз. Сонда 6 A 4 B 26. Мынау 6 A 21 B мына жерде минус 24. 24. Енді бірінші теңдеуден екінші теңдеуді азайтамыз. Мінекеуінің қосындысы азайтқанда 0 болып кетті. Мынау минус 25 B тең болды 50-ге. Бұдан B тең минус 2-ге. Сонда біздің Y-іміз тең минус 2-ден 1-ге. Y-іміз тең минус 2-ден 1-ге. Енді A-ны табасылайық. Бұның мәнін қойып A-ны табамыз.
3a тең болады 13 қосылған. Мына былай ғой балалар. 2 нешін қосу екінші жағына шыққан кезде. Және минус 2-ден 1. Сонда минус 4. 13-ден 4 тасақ 9. A тең 3-ке. Sonra x'imiz teng boladı 3'ten 1'ge. Javabın özlerini tekserip, javabın tengdeuler jüyesini özlerini tekserip, javabın sonunda jazasıñdar. Kelesi 93 eseptin asın şıxaramız. A men b'ni özlerin şıxarasıñdar. Birinci tengdeudegi y'de x arqılı örnektesek. 2 kvadrat kosulgan 2. Bu bizde parabola. Al ikinci tengdeude y teng boladı. Bu hiperbola. Ekinci jane 4-cü şirikte ornalsa sebebi alında minus var. Endi birinci parabolanı sayaq. 2 birlik joğar. Tübesime jetmen ötedi. 1 bolganda 1. 1. 2 boğanda 4. A hiperbolağa kesek, minus 3'ten 1 boğanda minus 9. 3'ten 1 boğanda minus 9 balılar. Osı jerde. 1 boğanda minus 3. 3 boğanda 3 boğanda 1. Bulay gededi. Ekinçimiz. Bulay gededi. Sonda balılar. Bunun 1, 2 grafikten 1 kilisi nüktesi var. Javabı buna nükte A nüktesi. A nüktesinin koordinatalarını tabasınlar. Senderde dertlerde grafik dəl sızladı. A nüktesinin koordinatasını tabasınlar. Bu eşeptin теңдеулер жүйесінің шешімі болады. А нүктесінің координаталарын теңдеулер жүйесіне қойып, тексеріп, соңында жауабын жазасыңдар. Келесі 94-ші есепте теңдеулер жүйесінің шешімі болатын барлық x және y сандар жұбын табыңдар дейді балалар. Бұндағы a нақты сандар жиыны екен. Yani y'de x arqılı örnek deyik. X'i tengdeuge aparıp koyamız. Sonda 2a azaytılgan x köbeytilgen x teng boladı minus 3a kvadratqa. Jaqşan aşaq minus x kvadrat kosu 2a x kosu 3a kvadrat teng 0'ge. Diskriminant tabat bolsaq 4a kvadrat kosu 12a kvadrat teng 16a kvadrat. Endi x1 x2'ni tabayıq. Bizde 2 a minus 2 a plus minus 4 a boladı. Bölünge minus 2 boladı. Sonda bizde x şıkadı eken. Ballar 6 3 3 a minus a.
немесе минус а бүтірнікте 3а. Орнына қойып тексеріп, соңынан жауабын жазасыңдар. Мен тек қана жауабын көрсетіп отырмын. Балалар, олай болса бүгінгі сабағымызды аяқтамас бұрын 97-ші есепті қарастырайық. Ағасында x алмұрт, ал қарындасында y квадрат алма бар. Оларда барлығы 11 жеміс болды. Егер ағасында y алмұрт, ал қарындасында x квадрат алма болса, онда екеуінде барлығы 7 алма болар еді дейді балалар. Мен мынаны өшіре тұрайын. Осына жазай берейін. Сонда x қосылған y квадрат тең 11. Ал керісінше, егер ағасында y алмұрт, ал қарындасында x квадрат алма болса дейді. Y алмұрт x квадрат болса тең 7 болар еді. Балалар, онда біз ауызша бұны ауызша шығаруымызға болады. 11-ді қосылғыштарға жіктейміз. 11-дің ішінде ол қосылғыштың біреуі квадрат сан болу керек. Яғни 9, 11 дегеніміз. 11-тен 2 қосылған 3-тің квадраты. 9. Түсінікті ме балалар? Сонда 3 алма, 2 алмұрт болған. Ал егер мына жерде 7, 4 пен 3 емес па? Сонда егер ағасында 3 алмұрт, қарындасында 2 алма болатын болса, онда 7 болар еді. Есептің жауабы осы балалар. Бұл логикаға берілген есеп. Бұл есеп кейін математикалық сауаттылықта кездесуі мүмкін. Сондықтан есептің шығару жолын біліп алыңдар. Бүгінгі сабақ түсінікті болса, балалар, лайк басуды ұмытпаңдар. Сұрақтарың болса, жекеге жібересіңдер. Сау саламат болыңдар. Тыңдағандарыңа рахмет.